Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкімі Ерлан Қошанов атқарушы билік өкілдеріне аймағымызда тал отырғызу жұмыстарын ұлғайтуды тапсырды. Алдағы уақытта қала аудандарды жедел жасылдандыру қажет. Жасөспірімдер арасында 19-шы мәрте абай оқулары өткізілді. Байқаудың облыстық кезеңінде 91 үміткер өзара бақ сынасты. Аймағымызда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында 3-ші облыстық спартакиада өтті. Жарысқа облысымызға қарасты қала мен аудандардан 200-ге жуық спортшы қатысты. Облыс әкімі Ерлан Қошанов атқарушы билік өкілдеріне аймағымызда тал отырғызу жұмыстарын ұлғайтуды тапсырды. Алдағы уақытта қала аудандарда жедел жасылдандыру қажет. Сәуірдің 9-ында аймағымызда 2 айлық санитарлық тазалық жұмысы басталған. Бүгінге дейін шамамен 160 мың адам сенбілікке шығып, 17 мың гектар аумақ тазаланды. Рұқсатсыз төгілген 600-ден астам қоқыс орны жойылды. Бұл мәселелерді облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа баяндап берді. Тұрғындар қоқысты рұқсат берілмеген орынға тастамас үшін қатаң бақылауға алынған. Сенбілік кезінде елді мекендердегі рұқсат берілмеген жерге төгілген қоқыстар тазартылды. Бұл жұмыстарды дұрыс атқару үшін тиісті жұмыстар жасалып жатыр. Халыққа да қалдық заттарды төгуде түсіндіру шаралары жүргізілуде. Облыс әкімі Ерлан Қошанов аудан қала әкімдеріне рұқсат берілмеген орындарға қоқыс төгілмеу жағын ойластыру қажет екендігін ескертті. Ал тәртіп сақшыларына заң бұзған тұрғындарды тиісті деңгейде жазалау тапсырды. У нас системы нет в работе. Бізде жүргізіп жатқан жұмыстарда жүйелік жоқ. Сіздер үлкен қалаларда тазалық бойынша мәселе жоқ дейсіздер. Қоқыс шашылып жататын нағыз сол үлкен қалаларда. Мен үйіліп жатқан қалдықтарды түсіріп фотоальбомды қала әкіміне бергенмін. Екі апта жақсы тазартып отырды да, кейін бұрынғы күйімізге қайта түстік. Аппарат жиында тал отырғызу мәселелері де қаралды. Аймақ басшысының айтуынша, тал отырғызуда санитарлық талаптарға сай орындалу қажет. Қазақстанның санитарлық талаптары мен ережелеріне сәйкес, өндірісті қалаларда бір тұрғынның айналасына 16 шаршы метрден, халықаралық денсаулық сақтау ұйымдарының ережесі бойынша 40 шаршы метрден кем емес жерде ағаш өсімдіктер өсуі тиіс. 1000 деревьев, если в Караганде или 2000 посадили, это хорошо или нет? Қарағандыда жылына 1000 немесе 2000 ағаш отырғызу қалыпты деңгей ме? Белгілі бір құжат жоспарын жасау керек шығар. Маған өткен жылдарымен салыстырып есеп беріңіздер. Қаланы жасылдандыра аламыз ба, жоқ па? Мәселе сонда. Облыс басшысы қала әкімдеріне тал егу жұмыстары бойынша жоспар жасау қажеттігін де атап өтті. Әзірге ондай құжат тек Теміртау қаласында ғана жасалған. Онда қанша талды қалай қайда отырғызу шаралары нақты көрсетілген. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 3 жасар өгей баласын өлтірген Балқаш қаласының тұрғыны 23 жылға бас бостандығынан айырылды. Сот үкіміне сай қылмыскер жазасын қатаң бақылаудағы түзеу мекемесінде өтейтін болады. Қарағанды қалалық қылмыстық істер бойынша мамандандырылған ауданаралық сотында 3 жасар баланы қатыгездікпен өлтіру оқиғасына қатысты қылмыстық іс қарастырылды. Тергеу қорытындысына сүйенетін болсақ, баланың анасының жоқтығын пайдаланған қылмыскер бүлдіршінді аяусыз соққыға жыққан. Сондай-ақ тергеу барысында сотталушының қылмыс жасаған уақытында мас болғаны анықталды. Жезқазған қаласының қорғаныс істері бойынша департаментінің бұрынғы басшысына пара алған үшін 9 миллион теңге айыппұл салынды. Қарағанды гарнизонының әскери соты подполковник Руслан Шакирхановқа қатысты үкім шығарды. Сотталушы әскерге шақырылушыны міндетті әскери қызметтен босату үшін пара алу фактісі бойынша айыпталған еді. Қарағандыда пара алды деген күдікпен тұтқындалған Жезқазған қаласының қорғаныс істері жөніндегі басқармасының бұрынғы басшысына қатысты қылмыстық істі қарастырды. Сот құжаттарына сәйкес Руслан Шакирхановты 2018 жылдың 8 ақпанында өз кабинетінде әскерге шақырылушыны әскери қызметтен алып қалу үшін 150 мың теңге көлемінде пара алып жатқан жерінде коррупцияға қарсы қызмет мамандары құрықтаған. Сот айыпталушыны кінәлі деп таныды, бірақ сотталушының кінәсін жеңілдететін жағдайларға байланысты оған алған парасының 60 еселік көлеміндегі 9 миллион теңге айыппұл тағайындады. Сондай-ақ сот оны барлық әскери шендерінен айыру шешімін қабылдады. Сот үкімі заңды күшіне енді. Ал кеше ғана Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының ішкі тергеу департаментінің қызметкерлері Қарағанды қаласының Қазыбек би атындағы аудандық прокуратурасының бөлім прокурорын тұтқындады. Бұл жөнінде құзырлы мекеменің баспасөз қызметі хабарлайды. Бақылаушы орган маманы 300 мың теңге көлемінде пара алып тұрған жерінен қолға түскен прокурор үш сотталғанға қатысты бас бостандығынан
айырумен байланысты емес қылмыстық жазаны қолдану үшін өтем ақы алмақ болған. Қазіргі уақытта ол уақытша ұстау изоляторында іс бойынша қажетті тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бачиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылда өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Балқаш қаласының әуежайы көп уақыттан бері өткен жылы ғана жөнделіп ұшу жолақтары салынды. Ағымдағы жылы қала нарығына 19 миллиард теңге инвестиция құйылды. Металлургтер шаһарының бүгінгі жай-күйі жайында Балқаш қаласының әкімі Александр Аглиулин тілшілермен болған кездесуде айтып берді. Балқаш қаласының әлеуметтік экономикалық дамуына Қазақмыс корпорациясының үлесі мол. Шаһар басшысының пікірінше, өнеркәсіп саласы 8%, құрылыс 13%-дан астам деңгейге жоғарылаған. Сонымен қатар қаланың жолдары жөнделіп, қалыпқа келтірілуде. Оған қоса ауыл шаруашылығы өнімдерінің табысы да ұлғая түскен. Ауыл шаруашылығы саласы бойынша 22 шаруа қожалығының 4,5 мың гектар жері бар. Табыс көлемі 1 миллиард 464 миллион теңгені құрайды. Балқаш туристік сала дамыған қала. Шаһарға жылына 14 мың турист келеді. Жергілікті әуежай жөнделгені туристердің де көбірек келуіне ықпал жасамақ. Оған қоса Саяқ кентінде көптен күткен ауыз су тартылды және осынау елді мекенде алғаш рет мыс құрамын талдау үшін шикізаттың алғашқы үлгілері алынды. Биыл Қоңырат шағын ауданында кешенді құрылыстар жүргізілмек. Сонымен қатар қала экономикасына шағын және орта бизнестің дамуы да әсер етеді. Қаланы дамытудағы бірден бір жоба шағын және орта бизнес жол картасы 2020 бағдарламасы. Кәсіпкерлер 1,5 миллиард теңгенің айналасында кластерлік бағытта жұмыс атқаруда. Сондай-ақ 427 жаңадан жұмыс орны ашылды. Бүгінде 13 мың адам шағын және орта бизнесте еңбек етіп, 14,5 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Шаһар басшысы Александр Аглиулиннің айтуынша, экономикалық өсім жыл сайын көбейіп келеді. Басты мақсат Балқаштың инфрақұрылымын өркендету болмақ. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жасөспірімдер арасында 19-шы мәрте абай оқулары өткізілді. Байқаудың облыстық кезеңінде аймағымыздан жиналған 91 үміткер өзара бақ сынасты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласын насихаттау мақсатында өткізілген сайысқа 5-ші 10-шы сынып аралығындағы арнай іріктеуден өткен мектеп оқушылары қатысты. Жеңімпаздар Семей қаласында өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Қай қазақты шөл түбіне салсаң да ала алмассың, шапшасынан шаңқиды. 9-шы сынып оқушысы Мақан Аружанның қаламынан көптеген өлеңдер жарық көргенімен бұл байқауға алғаш рет қатысуда. Бала кезінен Абайдың өлеңдерін бойына сіңіріп өскен жас өнерпаз сайысқа ұлы ақынға арнауын дайындап келіпті. Аружан Абай Құнанбайұлының елден астам өлеңдерін жатқа білетін көрінеді. Жас ақын байқауға ұзақ уақыт дайындалса да, алғаш рет қатысқандықтан қобалжып тұрғаны байқалады. Қарағандылық үміткер жеңісті қанжығасына байлап кетуге ниетті екендігін айтты. Жалпы бір жыл уақытында дайындалдым. Өзім кішкентай кезінен бастап Абай атамыздың білім нәрімен сусындаған, атамыз бен әжеміздің қолында өскендіктен, сол кісінің өлеңдерін, жырларын, әртүрлі әңгімелерін өсіп тыңдағандықтан бүгінгі бәйгеге, бүгінгі мүшәйраға қатысайын деп отырмын. Жалпы енді жүйріктен жүйрік озады номинациясы бойынша қатысып отырмын. Енді жүлделі орын аламын деген үміттемін.
Биылғы жылғы байқау 4 номинация бойынша өтті. Бірінші номинация «Өлең сөздің патшасы сөз сарасы». Яғни мұнда әр қатысушы Абай және Шәкәрім шығармаларын жатқа оқуы тиіс. Екінші «Көңілім ән дұғады» номинациясы. Абай мен Шәкәрімнің әндері мен күйлерін орындау. Үшінші номинация «Жүйріктен жүйрік оза жарысқанда» мұнда оқушылардың өз шығармаларын орындау керек. Ең соңғы номинация «Ұлылар әлемі». Абай мен Шәкәрім еңбектеріне эссе жазу. 19-шы Абай оқулары байқауында аудан қалалардан іріктеліп келген үздік деген балалар өнер көрсетуде. Шығармашылық доданың басты мақсаты мектеп оқушылары арасында Абай Шәкәрім шығармаларын насихаттау, ұлылар поэзиясына, рухани мұрасына деген сүйіспеншілікке тәрбиелеу екендігін қазылар алқасының төрағасы Жандос Қожахметұлы атап өтті. Абай оқулары байқауы бұл біздің мемлекеттік рухани жаңғыру болашаққа бағдарламасына тұспа-тұс келіп, соның идеяларын жүзеге асыруға ықпал етіп жатқан байқау деп ұғымымызға болады. Осы тұрғыстан келгенде ол мемлекеттік, ұлттық деңгейдегі маңызы бар. Абай оқулары жас ұрпақты Абай атты үлкен мұхитқа, үлкен білімге, парасатқа тәрбиеге жетелейтін үлкен іс-шара. Қатысушылар үшін биылғы жылғы сайыс оңайға түспеді. Себебі талаптар мен әділ қазылар алқасы қатал болды. Олардың ішінде ақындар, филологтар мен ғалымдар бар. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда номинациясында жас ақын Мақан Аружан үздік деп танылып бірінші орынды еншіледі. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер мадақтама қағаздарына ие болды. Ал бас жүлде иегерлері Абайдың туған жерінде өтетін республикалық байқауға жолдама алды. Аяжан Ералықызы, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда балалардың жолдағы қауіпсіздігі атты ауқымды акция ұйымдастырылды. Бұл шараның басты мақсаты бүлдіршіндердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын санын азайту болып табылады. Полиция қызметкерлері ұйымдастырған шараға оқушылар да қатысты. Аталмыш акция мамырдың 31-не дейін жалғасатын болады. Бұл акция 1 мамырдан бастау алған болатын. Шара барысында полиция қызметкерлері көлік жүргізушілерін тоқтатып, оларға акция жайлы түсіндіріп айтып өтті. Ал жас инспекторлары болса, пайдалы кеңестер жайлы жазылған парақтар таратты. Вот, сейчас вот с 1 мая идет месячник, получается, по безопасности детей на дорогах. Целью данной акции является пропаганда использования детских кресел. Если маленьких детей возите, то обязательно используйте детское кресло или детское удерживающее устройство. В том числе сами пристегивайте, ремни пристегивайте сами, соблюдайте скоростной режим и в общем безопасно на дорогах. Прощайте. Тәртіп сақшыларының айтуынша, өткен жылы балалардың қатысуымен болған 30 жол көлік оқиғасы тіркелген. Ал биыл жыл басынан дәл осындай жағдай бойынша 10 оқиға орын алған көрінеді. Осыған байланысты полиция қызметкерлері осындай алдын алу шараларын жиі өткізіп тұратын көрінеді. Целью данной акции является... Бұл акция тек біздің қаламызда ғана емес, республика бойынша өткізіліп жатыр. Шара аясында біз жүргізушілерге акция жайлы түсіндіріп, жол ережелерін қатаң сақтауға кеңес береміз. Бұл жұмыстар балалардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларын алдын алуға бағытталып отыр. Мұндай акцияларды біз жылда өткіземіз. Балалардың жолдағы қауіпсіздік атты акция ағымдағы айдың соңында аяқталады. Естеріңізге сала кетейік, бұл шара балаларды жол көлік оқиғасынан сақтау мақсатында ұйымдастырылған. Соблюдайте правила дорожного движения. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мүмкіндігі шектеулі жандар арасында облыс әкімінің жүлдесіне арналған спартакиада өтуде. Аталмыш спорт мерекесі осымен үшінші рет ұйымдастырылды. Тірек қимыл аппараты зақымданған және көзі нашар көретін сондай-ақ есту қабілеті әлсіз жандар арасында өтіп жатқан сайыста облыстың барлық ауданы мен қалаларынан 200-ге жуық спортшы бақтарын сынады. Толығырақ тілшілер қатысын. Дінмұхамед Али Ақбаров Сәтбаев қаласынан келген спортшы. Дәстүрлі спорт сайысына екінші мәрте қатысып отырғандығын айтады. Өткен жылы үстел теннисінен жалпы командалық есепте үшінші орынға қол жеткізген. Осы жолғы мақсат жеңіс тұғырынан көріну. Спортшы қанша жерден арбаға танылғанымен оның қажыр қайраты қамшылап салауатты өмір сүруге талпындырады. Өзімізге ынта береді. Өмір сүруге деген арман қарай қадам, жақсы қадам береді. Спортпен енді біз, спорт өзімізге де керек қой енді. Үйде отыра берсең,
бізге спортивная реабилитация, как профессиональная реабилитация, социальная реабилитация жақсы да. Адамдармен араласамыз, өзіміз араласамыз, өзіміз сырларымызды бөлісеміз, қалайда еткен диагноз ұқсас болғандықтан бұл міндет түрде керек бұл спорт шара. Мүмкіндік шектеулі адамдарға өте қажет. Жарысқа облысымызға қарасты қала мен аудандардан 200-ге жоқ мүмкіндігі шектеулі жандар келген. Олар үстел теннисі, жеңіл атлетика, шағын футбол сынды спорттың 5 түрінен өзара сынға түспек. Барлығы қатан ережеге сай, әділ күрес және әділ төреші болады. Жылда қатысушылардың саны мен белсенділігі арту үстінде. Сайысқа қатысушы мүмкіндігі шектеулі жандарға ешқандай да жеңілдік қарастырмаймыз. Олар бұл жерде спортшы. Сондықтан бәрі тең дәрежеде бағаланып, жиналған балдарына қарай үздіктер анықталады. Жарыс соңында арнай облыс әкімінің кубогымен және төсбелгі мақтау қағаздарымен марапатталады. Бұл жандар үшін спорт бірінші орында. Себебі олар денені шынықтыру арқылы нығаятындығын, дертін женіп, жетістіктерге жететіндігіне мол сенім білдіреді. Бұған дәлел бүгінде халықаралық бәсекеде есесін жібермей, еліміздің абыройын асқақтатып жүрген осындай жандар қаншама. Ажырқын Сисен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.